Депутаттар елдегі онлайн кредит беруге тыйым салуды күн тәртібіне енгізіп отыр. Мәселені мәжілісте көтерген Дания Еспаева микроқаржы ұйымдарындағы проблемалық қарыздың үлесі жыл сайын артып жатқанына алаңдаулы. Мәселен, наурыздағы жағдай бойынша 1 миллион 212 мың қарыздың 435 мыңы проблемалық деңгейге жеткен. Бұл дегеніміз алған ақшаны қайтара алмай қарызға батқандардың көрсеткіші. Жалпы жылдам ақшаға өстеніп, соңынан сан соғып жүргендердің бәрі осы микроқаржылық ұйымдардың жетегінде кеткендер болып отыр. Қазір студияға келіп жайғасқан әріптесім Мадина Оқас көпке таныс тақырыпты көбірек тарқатады. Мадина, енді жаңа айтып өттік, бұл микроқаржы ұйымдардың жұмысы туралы мәжілісте тағы не айтылды? Қайрат, енді бұл мәселені көптің алдында көтерген депутаттың өзімен де тілдесіп көрген едік. Қазір толығырақ баяндаймын. Елдегі қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігі берген соңғы ақпарға сүйенсек, қазір Қазақстанда микроқаржылық қызметті жүзеге асыратын ресми лицензияланған 146 ұйым жұмыс істейді. Бұл қатарда онлайн микрокредит беретіндерден бөлек ломбардтар да бар. 1 сәуірдегі дерек бойынша оларға қарыз болған ел азаматтарының саны 1,2 миллионға жеткен. Бұл ретте тұтынушылық кредиттердің жалпы сомасы 318 миллиард теңгеге өсіп кетіп отыр. Жай цифры емес, мұның бәрі қарыз, жай қарыз емес, проблемалық қарыз. Бұған дейін Ақжол фракциясының депутаттары мәжілісте онлайн кредиттеуге тыйым салуды ұсынған еді. Жуырда өткен парламент отырысында аталған мәселеге қатысты заң жобасы мақұлданып, құжат мемлекет басшысына жіберілді. Бір айға беретін кредиттердің сомасы 103 миллиард теңге. Оның осы микрокредитті алған алушылардың саны 811 мін. Соның 40% бүгін күні өзінің алған ақшаларымен уақытында төле алмай тұр деген. 90 күннен астам олардың нелері қарыздары уақытында төлелмеген. Сондықтан меніңше осылай онлайн займды, онлайн кредит дейміз, онлайн займ дейміз, оны қазір енді тоқтату керек. Тоқтатуға төлей алмауғана себеп емес. Күн санап микроқаржы ұйымдарына борышкер болып жатқандар көбеюде. Мәселен, 18 жасқа толған кез келген ел азаматы кредиттік тарихының нашарлығына қарамастан 300 мың теңгеге дейін несие рәсімдей алады. Көпті құмартқаны да сол. Бір азаматтың бір уақытта бірнеше ұйымнан қарыз алуға да мүмкіндігі бар. Бір рет микрофинанстан ақша алғам. Мысалға, соңғы рет айтсам, 250 мың теңге көлемінде. Уақытылы төле алмағаннан кейін проценті өсіп кетіп, содан кейін жоламайтын болдым. Енді шыны керек, қазір екінің бірі микрофинанстан ақша алады. Оның көпшілігі жаңағыдай түрлі себептермен алады ғой енді, бірақ басым көпшілігі құмар ойынға кіріп кеткендіктен, сонан артын жабам деп, сол микрофинанстан көбіне қарыз ақша алады. Шағын несиелердің екінші деңгейлі банктер беретін несиелермен салыстырғанда бір қатар артықшылығы бар. Ол азаматтың ақшаны ешқандай кепілдіксіз әрі қолма-қол ала алатыны. Бастысы ол адамда интернет қазақстандық банктердің біріндегі шот пен жеке басын куәландыратын құжат болса болғаны. Демек, микроқаржылық ұйымдар кірісті ресми растауды және анықтамаларды талап етпейді деген сөз. Заң бойынша егер азаматтың тұратын тұрғылықты орны, жұмыс орны болмаса, пенсиясы түспесе, оған жаңағы ақша қаражаттандырылмау керек. Олар онысын қоя тұра, басқа қарыздар бола тұра, оған көз жұмып, ақша беріп атады. Қазір бізде көп деген жағдайлар орын алып атыр, қылмыстық іс күнде қозғалады. Бір кісі жеке куәлігін жоғалтса, оның жеке куәлігін тауып алған азамат оның атынан онлайн түрде микроқаржы ұйымының ақшасын рәсімдеп жатыр. Жаһандық тәжірибе не дейді? Әлемде мұндай микрокредиттер кең тараған және PDL, Payday Loan, яғни жалақыға дейінгі қарыздар ретінде танымал. Бұл микронесие сегменті экономикасы дамып кеткен ақш Ұлыбритания, Испания мен Польша, Австралия сынды елдерде де бар. Одан бөлек Үндістан, Венгрия, Мексика, Болгария мен Румыния сынды дамушы елдерде кредиттеудің осы жолын тәжірибеден өткізген. Во всем мире развивается кредитование. Бүкіл әлемде микронесиелеу жаңа технологияларды қолдану арқылы жұмыс істеп жатыр. Бізде де ұйымдардың лицензиясы бар, олардың жұмысы заңда. Ал азаматтардың несие алып алған соң төлей алмай сотқа дейін барып жатқаны өздерінің салғырттығынан емес пе? Төлей алмайтын соманы алудың не керегі бар? Мұндай несие беру орындары адам тығырыққа тірелгенде көмектеседі. Бірақ бұл дегеніміз қайта-қайта қарызға бату деген сөз емес.
Қазір микроқаржылық ұйымдар мен Қазақстан қаржыгерлер қауымдастығы бірлесіп, микронесиелер бойынша сыйақының шекті мөлшерлемесін одан әрі төмендетуді қарастырып жатыр. Бұған дейін бұл 50 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде болатын. Өз кезегінде үкімет тиісті шараларды қабылдап жатыр, десек те, қарызға батып, тығырыққа тірелмеу әр азаматтың өзіне ғана байланысты. Қайрат, тақырып аясында мен жинақтаған ақпар осы. Рахмет, шымды ақпарыңа, Мадина. Құрметті көрермен, естеріңізге тағы бір сала кетейін. Студияда онлайн кредит проблемалық қарыздың үлесі жайында мәлімет бөріскен әріптесім Мадина Оқас болатын.